Отыра қойың. Қане, маған қараңыздаршы. Мені көріп тұрғандарыңыз оң қолдарыңызды көтеріңіздер. Мені естіп тұрғандарыңыз сол қолдарыңызды көтеріңіздер. Бүгінгі сабағымыз сәтті өтсін десеңіздер, қолыңызды жақсы. Енді балалар, бүгінгі сабағымызды бастау үшін тақтаға назар аудара қойыңыздар. Орнымыздан тұрып айта қояйық. Рамазан айта қой. Ғаламторға тәуелділік. Ғаламторға тәуелділік. Тағы. Және ғаламторға ойындар, әртүрлі ойындарға кетуі. Әртүрлі ойындарды істеу әбден өзіне серік етіп алу балалардың тағы. Мен бұл суретте ғаламтор жерді туралы көріп тұрмын. Яғни адам ғаламторға тәуелді және ғаламторсыз өмір сүре алмайтынын көріп тұрмын. Жақсы тағы. Бұталар. Мен бұл суретте анасы баласының ойыннан ғаламтордан шығара алмайтқанын көріп тұрмын. Және де күні-түні баласы ғаламтордан шықпайтынын көріп тұрмын. Күндіз де түнде де баланы ғаламторда отыратындығы көріп тұр. Мен бұл суретте ғаламторға көптеген адамдардың тәуелділігін көріп тұрмын. Және де қазіргі заманда ғаламторсыз өмір сүру мүмкін емес. Ғаламтордың арқасында кейбір адамдар өзіне арналатын жұмысты немесе хоббиларын тауып жатады. Ғаламтордың зиянымен қоса несі де бар деп айтқан кепті? Пайдасы да бар деп айтқан кепті. Әрі қарай, Нұрғасы? Мен бұл суреттерде ғаламторға тәуелділікпен, ғаламторға жақындықты көріп тұрмын. Ғаламторға тәуелділік арқылы адамның өз өздеріне денсаулығын құртады. Денсаулығын құртады, иә? Яғни өзінің миының дамуын, миының жақсы жұмыс жасауы, көзі ауруы мүмкін және мидың жақсы жұмыс жасауына ғаламтор зиян келтіруі мүмкін. Өте жақсы. Енді кейбір оқушылар, кейбір адамдар ғаламтор арқылы өздеріне виртуалды дос тауып жатады. Виртуалды өмір дегеніміз не, виртуалды дос дегеніміз не? Тағы? Білім айтайын. Ғаламторда күні-түні шықпай, ойын ойнап, ғаламтормен дос болу. Тек қана ойын ойнау ма? Тағы? Виртуалды өмір деген ол ғаламтордағы өмір. Адамдар кейбір ойындарда өздеріне дос тауып, сонымен күні-түні ойнап жатады. Қандай ойындар ойнайсыңдар мысалға? онлайн. Қазіргі заманда ойын порталдарында көптеген ойындар танымал болып жатыр. Мысалы, достарымен ойнайтын ойын, ол PUBG ойыны, және CSGO ойыны, олар өздерінің достарын шақырып бірге ойнайды. Ойын болғанда түрі қандай? Сендер ода есеп шешесіңдер ма, әлде сабаққа дайындаласыңдар ма, ойын түрлері арқылы, әлде басқа бір ойындар ойнайсыңдар ма? Қандай ойын? Айтып тұрсың осы негізі аттары. Қазіргі кезде атыс ойындары көп дамып жатыр. Атыс ойындарын балдар қазір көп ойнайды. Мысалы, PUBG деген ойында адамдар үлкендерді, кішілерді ойнай береді. Жақсы. Өзің ондай ойын ойнап көрдің ба? Керемет па? Пайдасы бар ма, Нұрғазы? Пайдасы. Бірақ неге ойнаймыз, себебі қызықты. Бұның бір жағынан сіздер ол ойынды ойнаған кезде дос табасыздар, жақсы. Бірақ ол достың, виртуалды достың қандай екені сіздердің көз алдарыңызға белгісіз ол. Мүмкін ол үлкен адам ба, мүмкін ол әйел адам ба, мүмкін жас бала ма, қандай адам екенін білмейміз, сондықтан виртуалды өмір қандай балалар? Бұлыңғыр. Ол белгісіз дүние. Жақсы. Енді сіздердің сөздеріңізге қарағанда ғаламтордың бізге пайдасы да бар, пайдасымен қоса зияны бар. Бұл зиян қазіргі заманда біздің ғаламымыз үшін үлкен дерт болып отыр. Ғаламторға тәуелділік біздің осы әлемде өмір сүріп жатқан адамдардың көпшілігінде қазіргі заманда кездесетін жағдайы. Олай болса біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ғаламторға тәуелділік, ғалам дерті және мақсатты келешек. Енді осы ғаламторға тәуелділікті осы бастан өзіміз істеуіміз, құрықтауымыз үшін біз мына қағидаларды есте сақтауымыз керек екен. Жалпы
қауіпсіз ережелерді ескереміз. Әр жаңа көзге зиян деп атымыз 20-25 минут көзге жаттығу жасаймыз. Көз бен компьютердің арасы 60-70 сантиметр болу керек. Компьютердің алдында кактус гүлі қойылу керек. Ғаламторға тәуелді болмауды үнемі не істеуіміз керек? Есте сақтауымыз керек. Және жат киноларға, жат ойындарға немен қарауымыз керек? Қауіппен қарауымыз керек. Ойланып қарауымыз керек. Жақсы, осы қағидалар сіздердің естеріңізде үнемі болуы керек. Жақсы. Біздер бүгінгі сабақта мәтіндік және графиктік ақпаратты интерпретациялау бүгінгі сабағымыздың мақсаты және етістіктің шарт түрлерін тілдесім барысында қолдану. Біздер сабағымыздың соңында жалпы мәтіннің, оның ішінде мәтіндердің мазмұнын түсінеміз, графиктерді оқи аламыз және берілген графиктік түрде берілген мәтіндерді, ондағы ақпараттарды интерпретациялаймыз. Интерпретациялау дегеніміз мазмұнын түсіну. Әрі қарай кез келген мәтінге өзіндік пікір білдіре аламыз және тілдесімде етістіктің шарттарын орынды қолдана аламыз. Мен сіздерге бүгінгі сабақты төңкерілген сынып сабағы ретінде өткіземіз сынып әдісі. Соған байланысты сіздерге бұл тақырыпты үйден оқып көруге тапсырма берген болатынмын. Үйден танысып келіңдер. Мәтіндік графика дегеніміз не, оның түрлері қандай және мақсатты келесі шартқа байланысты. Енді қазір алдарыңыздағы интернет желісіне қосып қоямыз. Мен сіздерге білімділік арқылы берілген тапсырмаларды ұсынамын. Бұл тапсырмаларды несін дискрипторын оқып берейін. Сіздер осы тапсырмалар орындау барысында мәтіндік ақпаратты ажырата аласыздар, графиктік ақпарат туралы білесіздер және етістіктің шарт түрлерін таба аласыздар. Қане алдарыңыздағы тапсырмаға орындауға кірісеміз. Ислам сенде жоқ. Они бұл қалыпқа балар? Осы не бойынша мен сіздерді бірінші тапсырманы қалай орындағандарыңызды бағалап жіберейін. Біздің бүгінгі сабағымыз тақырыпқа байланысты координаты жазықтығы деген бағалау арқылы жүзеге асырылады. Бізде міне 10 балдық жүйе. Міне алғашқы біздің тапсырмамызға 3 дескриптор берілген. Осы тапсырманы толық орындаған адамдар 3 балға жиналады. Әрі қарай көтеріле береміз, түсінікті ма? Енді қарайық, жаңа бет ашып қойып. Енді қараймыз. Бізде алғашқы 8 тапсырма орындалып отыр. Соның Дамир 3-еуін ғана орындаған мысалға. Оған тек мен 1 ғана бал берем мына жерде. Түсінікті ма? Асылхан 4-еуін орындаған. Айтып отырыңдаршы балалар тездеп. Рамазан 4-еуін орындаған. Ол 2 алады. Мен 3-еуін өтті, бірақ мен 5. Осылай сіздердің елеріңізді осы бал арқылы бағалаймыз бірінші тапсырмаларымызды. Қай ойыңды? Бізде Гүлім ғана барлық тапсырманы дұрыс орындады. Гүлімге 3 бал толық.
Жақсы. Міне осыдан сіздердің үй тапсырмасын жаңа интернет дұрыс жұмыс жасамай тұр ма, әлде дұрыс оқымадыңдар ма, бірақ оны әрі қарай біздер бүгінгі сабақта толықтырып білетін боламыз. Сабақ аяғына шейін сабақты толық игереміз деген ниеттемін. Жақсы. Әрі қарай. Қазір сіздерге мен осы сабақтың мақсатына жету үшін бірнеше тапсырма беремін. 3 топқа 3 түрлі тапсырма. Қане, қарай қойыңдар. Әр топтың тапсырмасын өздерінің компьютердің бетіне қосып қойдым. Бірінші топқа Facebook тобына бірінші мәтінді оқып, негізгі ақпаратты кестеге не диаграммаға түсіріңдер. Алдарыңызда мәтін тұр, мәтінді жақсылап оқимыз. Сосын оны кестеге түсіресіңдер, немесе диаграммаға түсірулеріне болады. Жақсы, келесі. WhatsApp тобының алдарыңызда мынадай графиктік мәтін берілген. Осы мәтінді жақсылап зерттейсіңдер, оқисыңдар, соған байланысты мәтін құрастырып жазасыңдар. Келесі, аз ескіріп тұрмын. Instagram тобына сіздерге осы сабаққа байланысты жоғары сынып оқушыларынан сауалнама алынған болатын, сол сауалнаманың нәтижесін сіздерге беремін. Сол нәтижені зерттей отырып, сіздер диаграмма құрасыздар. Жарым, әуел мәтінді оқылыңдар, жақсылап қазып алыңдар. Олай емес, ноутбуктен бір әуел мәтінді оқылыңдар. Қазір айтқанымыз оқысын барын жолы мынандай. Несі көрсе мен мынандай сауалнама қандай? Қалғанымыз тыңдайын, жақсы, әуелі алғашқы болып бізде 3-ші топ Instagram тобы жауабын дайындады. Ал сұрақтарды оқи қойыңдар әуелі. Кім кемінде 3 әлеуметтік желілерге тіркелген? Жалпы қалай, бұл не сауалнама, толық айтарсыздар? Бұл сауалнама интернетке тәуелділік. Бұл сауалнама осы мектептегі қанша оқушы интернетке тәуелді екенін көрсетеді. Сауалнамаға барлығы 78 адам қатысты. Және де 3 әлеуметтік желілерге тіркелген, көбінесе 72 адам. Кімнің Instagram желісінде 500-ден астам тіркелушісі бар. Бізде ол 13 адам. 13 адамның 500-ден астам тіркелушісі бар. Кім Instagram желісіне 2 күнде бір сурет салады. 2 күнде 46 адам сурет салады. Кім интернет желісін өте сирек қолданады. Аптасына 2-3 сағат. Интернет желісін аптасына 2-3 сағат 12 адам қолданады. Кім осы аптада жаңа әлеуметтік желіге тіркелді? Осы аптада жаңа әлеуметтік
желіге тіркелген адам 8 екен, е? Қорытындылай келе, біз осы сауалнама арқылы біздің мектепте көптеген оқушылар интернетке тәуелді екен білеміз. Ал сол оқушылар осы интернеттің арқасында өздеріне керекті мәліметті және кейбір оқушылар үй тапсырмаларын осыдан түсініп, немесе сабақтарды осыдан түсініп арқылы қолдана алады. Жақсы, басқаларымызға айтамыз. Қалай айтамыз? Қосымша. Пайдасы бар ма? Осы оқушылардың, айтамыз. Компьютерде диаграмма, Excel программасы арқылы диаграммасыз жасадым, яғни осы проценттер арқылы, проценттер арқылы жасадым. Жақсы, тағы. Болашақта осы мектеп ғаламтор мектебі болуы мүмкін деп ойлаймын. Себебі қазіргі заманда интернетті көп пайдаланып жатыр. Ал егер мектеп ғаламтор мектебіне айналып жатса, ондай болса көптеген адамдар басқа заманда өмір сүріп жатқан секілді өздерінің сондай сезімде болады деген ойдамын. Жақсы, иә. Ғаламтор мектебіне айналған жақсы ма, жаман ба? Пайдасы зияны да бар. Пайдасы да, зияны да бар екен, е? Жақсы. Соның біз несін басым қылуымыз керек? Пайдасын басым қылуымыз керек екен. Жақсы, отыра қойыңдар. Келесі топ, дайын топ. Бұл топқа біздерге дайын осындай графиктік мәтін берілген, сол графиктік мәтінді қарапайым мәтінге айналдыру керек тапсырмасы. Және мақсатты келер шақты пайдаланамыз, е? Даусын шығар дәулет. Жапондықтар интернет желісінде көп отыратындығын біз көрсеткіштерден байқауымызға болады. Жалпы 6,3 интернетке тәуелді екендігін көрініп тұр. Яғни үлкен адамдардың кішкентай балаларына берген тәрбиесіне байланысты. Мысалы, 6,2-сін үлкен адамдар құраса, ал оның балалары 2,3, 7,16, 9,12 көрсеткішті көрсетіп тұр. Сондықтан алғашқы тәрбиені ата-анадан береді. Яғни балаларды уақытылы шектеу қажет. Бұл жерде 2,3 бастауыш балалары, 7,16 орта сынып, 9,12 жоғары сынып оқушылары көрсеткіш көрсетіп тұр. Осылай жалғаса берсе не істей алмақпыз? Не істей алмақпыз, е? Заман қалай болмақ. Енді бұл жерден қарап тұрсақ, қандай қорытынды шығаруға болады екен? Перизат берейік тұрш, кішкентай. Қазақстандықтардың Ең жоғарғысын барлығы 6,13, оның ішінде 6,12% кімдер екен? Үлкендер екен. Үлкендер интернет желісіне енді мүмкін пайдалы жағына пайдаланады. Ал бос уақыттарының көбісін осы ғаламторда өткізсе, олардың тәрбиелеп отырған балалары үйдегі ата-ананың тәрбиесіне қарай, олар да сол болуы мүмкін. Бірақ ата-ана не істеу керек баласын? Шектеу керек, үнемі қарап отыру керек, және қандай сайттарға кіргенін бақылап отыру керек. Жақсы, тағы айтамыз. Бұл жерде жоғарғы сыныптардың көрсеткіші жоғары өйткені, бұл жерде жоғарғы сыныптар көбінесе тестке дайындалуға немесе түрлі арнайы курстарға кіруі мүмкін. Оқуы мүмкін деп ойлайсыздар. Сондықтан бұлардың пайызы жоғары екен, е? Келешекте қазақстандықтардың жапондықтарға қарай интернет желісіне кіру пайыздары көбейеді деп ойлаймын. Иә. Неліктен? Себебі жапондықтар қазақстандықтарға қарағанда интернет желісіне кіру пайыздары өте көп. Өте жоғары. Біздің Қазақстанда сол неге? Жапондықтарға еліктеп, жақсы жағына еліктей ме әлде? Жақсысына еліктейді деп ойлайсыз ба? Жапондықтар өткен дамыған мемлекет қой. Олардың экономикасы өте жоғары деңгейде дамыған. Білімі жоғары деңгейде дамыған. Жақсы жағына дамымақ, е? Жақсы. Тағы? Ортасының оқушылары жоғары сыныптардан қарағанда ажыланып, оларды да көпайды. Ортасының оқушылары интернетке тәуелді екенін көрсетеді. Оларда экзамен ондай жоқ, олар кәдімгі өзі қызығысын қарайтынын көрсетіледі. Оларда экзамен жоқ дейсің, е? Олар тек өз қызығышын қарайды деп ойлайсың, е? Жақсы, тағы. Ата-аналар бұны не істеу керек? Және бұны біз шектеу үшін түрлі балаларын түрлі қосымшаларға беру керек. Және
босқа кетірмейді. Бос уақыттарын азайту керек екен, жас пайдалы қосымшаларға беру керек деп ойлайсыңдар. Үйірмелерге қатыстыру керек екен, өте жақсы, отыра қойды. Әне, келесі көп. Арнеттен білейік, не балалар? Тақтаға не? Ер жақ тақтасына. Мына жерде, мынаға не қойыңыздар? Қараға не қойыңыздар? Айта отырмыз. Бізге белгілі, мәкені оқып жүрсек уақыт кетуге, білім оқып жүреш. Мынадан оқи бершеш, білім? Мына тақтадан, үлкен тақтадан. Егер сізге босқа шықпай әкеледі. Егер сізге компьютеріңізден ажырату, Дауысын шығар. егер сізге компьютеріңізден ажырату қиынға соқса, компьютерлік ойындар сізге демалу мен тамақтануды ұмыттырса, хат алмасуды өз бетіңізбен тоқтата алмасаңыз, міндетті түрде психиатр маманының көмегіне жүгінгеніңіз жөн. Бұл Американың психолог Джеральд Блоктың жасаған тұжырымдамасы. Ол компьютерге тәуелділікті психикалық ауытқудың түріне жатқызды. Қытайда жеткіншектердің 13,7% ғаламторға тәуелді екен. Бұл 10 миллион балаға ғаламтор тұтқыны деген сөз. Бүкіл әлем бойынша ғаламторға тәуелділіктен емдейтін арнайы клиникалар ашылуда. Қытайда электрошок қолданып емдейтін клиника ашылған. Ем қабылдаған балалары ғаламтор деген сөзді аузына алмайтын болып шығатын көрінеді. Ал Австралияда ата-аналар әлеуметтік желілер жас жеткіншектерді ақымақ қылады деп дабыл қағуда. Әлеуметтік желілерді пайдаланатын балалардың 65% үй шаруасына немқұрайлы қарап, оқуы нашарлап, интеллектінің дамуы төмендейтінін айтады. Осының салдарынан ата-аналар балаларының болашағына алаңдаулы. Енді кестелеріне барады енді. Бізде берілген филат кестесі, яғни бірінші фактысы. Егер сізге компьютерден арылу қиынға соқса, психиатр жөніне жүгінген жөн. Себебі бұл ауруды бұлай жеңуге болмайды. Яғни психиатрға арнайы бару қажет. Екінші идеялар бағанына не айтамыз? Балалар мен ересектердің ғаламторға тәуелді болуы. Қандай идеялар бар екен бұл мәтінде? Не айтылған? Осы тәуелділіктен арылу туралы не айтылған екен? Емханалардың ашылып жатуы. Әр елдің интернетке деген көзқарасы берілген. Әртүрлі жақсы. Әрі қарай? Әрі қарай. Енді осы мәтінде қандай сұрақтар туындайды? Мәтінде байланысты. Неге балалар ғаламтордың арбауында? Не үшін 10 миллион бала ғаламтор тұтқыны? Ал енді соған шығатын қандай жоспар құрасыңдар сіздер? Компьютерлік ережені, біріншіден компьютерлік ережені сақтау керек. Екіншіден көп уақытыңды шынайы өмірде өткізу керек. Өйткені ғаламтор желісі қазіргі таңда ғаламтор желісінде көптеген адамдар уақытын өткізіп жатыр. Бұл оларға да зиян, олардың өміріне де зиян болып келеді. Қазіргі таңда көптеген елдерде осы ғаламтордан арылуды емдейтін көптеген емханалар ашылмақ. Қазіргі заманда адамдар қатты өзгеріп кеткен. Кейбір балдар компьютер соткаларға тәуелді болып, өз аналарын жарақаттап алады. Кейбір жағдайлар болып жатыр, осы жаңағы аналарының жүрегін жаралауы мүмкін, аналары компьютерге уақытты шекте десе, оны тыңдамайтын балалар кездесіп жатыр. Оның барлығы соның ішіндегі ойындарға деген баланың қызығушылығын шектен тыс артып кеткендігі екен, жақсы. Отыра қояйық, жақсы. Енді балалар, осы сіздердің топтарындағы бірінші топ, үшінші топты бағаға қойыңыз, жаңағы несіне байланысты. Онда тапсырмасына байланысты. Ұнады ма сендерге, Мансұр? Мен бұл топқа өте жақсы деген баға қоямын. Себебі мен диаграммадан әлемде неше бала... Әлемде ма? Қазақстан бойынша... Қазақстан бойынша ма? Айтқандары олардың. Мектеп бойынша. Мектеп бойынша. Мектеп бойынша неше бала ғаламтор тұтқыны екені туралы біле алдым. Және диаграмма арқылы неше процент бала аурудан емдей алмайтынды толықтай білдім.
Сондықтан өте жақсы деген бал қоямын. Жақсы. Келесі сіздің топ. Бірінші топты, үшінші топ бағалай ойнайды. Екінші топты, үшінші топ бағалай ойнайды. Нұрғазы айтамыз. Екінші топтың тапсырмасы дұрыс па? Мен екінші топқа жақсы деген баға қоямын. Екінші топта балалар жақсы қатысты, және де мен олардан жақсы маңызды ақпараттар біле алдым. Жақсы, Нұрғазыдан айта отырды. Мен екінші топқа өте жақсы деген баға қоямын. Себебі бұлар дейтін Қазақстанда ересектердің қанша пайызы... Қазақстанда ма? Жапонияда үлкендердің кішілерге қарағанда интернетке тәуелді екенін білдім. Жақсы, отыра ғой. Өйткені үлкендерге қарап балалар ой түзейді, және де үлкендер олар ғаламторға кіріп кетсе, онда балалар да не көреді, соны да істейді. Жақсы. Яғни ұяда не көрсе, ұшқанда соны несі. Ал енді бірінші топтың жұмысын, екінші топқа қалай өмір? Мен бұл топты өте жақсы деген бағамен бағалаймын. Себебі мен бұл жерде кестемен сызып, адам балалардың өмір жайлы, олардың ауруға ұшырау жайлы және басқа да мәліметтер туралы айтқанын түсіндім. Жақсы, өте жақсы. Отыра қойды. Енді барлық топқа мынадай тапсырма. Ойланып, сіздерге көп нүктенің орнына сөздер қоюға тапсырма берді. Кәне жазықша орындаймыз. Бұл тапсырмалар жетістіктің шақтарына байланысты керекті сөздерді қоясыздар. Көріп тұрма бағылға? Сөйлемді кім оқиды? Ұялы телефонның зияны жайында көп айтылмақ. Ал енді бұл қай шақта тұр балалар? Мақсатты келесі шақ. Келесі. Немесе қалай қоюымызға болады? Білдім. Епта қойдуға. Ол қай шақта тұрады? Білдім болса? Қай шақ? Білдім. Келесі. Жүйе қолданылатын адамды бейнесіне ұшыратуы мүмкін деген сияқты қорқынышты мәліметтерді ғалымдар зерттеді. Немесе зерттеген. Қай шақта тұр? Өткен шақта тұр. Келесін оқыш білім. Қазіргі таңда ғаламтор жастардың басты ермегіне айналуда. Қай шақта тұр? Осы шақта тұр. Өте дұрыс. Келесі. Кім оқиды келесі? Мансұр оқиды. Әлеуметтік желілерде байланыс орнатудың түрі көбейген сайын оған қызыға түсетіндердің саны көбейіп бара жатыр. Көбейіп бара жатыр. Бұл қай шақта тұрады? Көбейіп бара жатыр. Қай шақта тұр? Осы шақтың ішінде? Осы шақтың ішінде? Жоқ, қалбелістік неге салады? Осы шақтың ішінде? Күрделі осы шақта тұр. Өте жақсы. Жақсы. Әрі қарай. Енді мына эссеге жауап бере қояйықшы балалар. Осы сұрақтарға жауап бере отырып, сабақта туындаған ойларды тізбектеңдер. Тез ойлана қойыңдар, мен сіздердің жаңағы тапсырмаға байланысты орындағандарды күте қояйын. Алдымен біз сабақтың басында қалай ойладық? Айта ғой. Алдымен біз былай деп ойладық. Бүгінгі сабақ ол ғаламторға тәуелділікке, ғаламтор адамдардың зардап шегуі туралы. Зардап шегу болатын шығар деп ойладым, әуелге. Жақсы. Одан кейін біз мына проблемаға тап болдық дейді. Қандай проблемаға тап болдыңдар? Осы сабақтың басында қиналған уақыттарың болды ма? Айта ғой. Айта ғой. Одан кейін біз мынадай проблемаға тап болдық. Ғаламторға адамдар неге көптеп тәуелді болып жатыр? Сондай ойладыңдар. Тағы сабақтың басында не қиындық болды балалар? Айта ғой. Одан кейін біз мына проблемаға тап болдық. Біз график құруда қиындық болды. Себебі компьютер басқа сайттар кіріп кетіп, қайта шығып кіріп. Бұл енді ғаламтордың сонда несін білдіреді? Несін білдіреді? Тұрақты оған сенуге болатындығын білдіре ме? Оның да кей жағдайда шатасығатындығын. Сондықтан ғаламтор менің өмірім
кетті. Тағы проблеманы шешу үшін не жасадық? Тапсырмалар. Нұрғазы айта қой. Нұрғазы, қайталай айтыңызшы. Проблеманы шешу үшін біз топпен жұмыс жасадық. Мен одан виртуалды өмірден көрі өзіміздің өмірде топпен жасаған жұмыс жақсы әрі сапалы өтетінін білдім. Өте жақсы келді. Бұдан біз не көрдік тағы мысалға? Бұдан біз жапондықтардан ғаламторға кіретін көптеген адамдардан ересектерден балалардың сандарын көрдік. Жақсы, тағы не көрдік тағы не айтамыз? Дәулет айтамыз? Бұдан біз ата-ананың балаларына берген тәрбиені не екенін? Маңызды екенін білдік. Өте жақсы тағы. Демек бұл не білдіреді жалпы сабақтың үстінде? Нұрғазы. Демек бұл мынаны білдіреді. Ата-ананың балаға кішкентай кезінен беріп жатқан тәрбиесінен балалар ғаламторға тәуелділіктен орын беріп жатқан тәрбиесін босқа кетіп жатқан. Яғни олар тек ғаламторға кіріп, ғаламтор туралы ғана ойлайды. Жоқ, мысалы, ата-ананың барлығы сен ғаламторға кіріп тек күн саққа ойын ойна деп оған тәрбие бермейді ғой? Не дейді бұларға? Дегенмен оларды үнемі бақылауда ұстау керектігін білдіреді. Жақсы. Енді сонымен біздер бүгінгі сабағымызда жалпы ғаламтордың дерт екенін, оның зиянын, одан әрқашан жаңағы уақытты үнемдеу керек екеніміз, үнемі өзімізді уақытты басқа назарда алу керек екенімізді түсіндік. Сонымен бірге шақтың түрлерін өтірмесінде пайдаландық. Жақсы. Бүгінгі сабақтар бізде міне 9 балды алып тұр, Гүлім алып тұр, Қарақат алып тұр, Дәулет алып тұр, Мансұр 8 бал алды, Дамир 9 бал алды. Ал Нұржан 7 бал, Нұрбиба 6 бал, Нұрталап 7 бал алды. Қалған оқушылар мына жерде келіп қазір бағаларыңызды қарауға болады. Сабақ аяқталды. Үй тапсырмасын қарап жүріңіздер. Ғаламторға тәуелділіктен арылар жол бар ма деген тақырыпта үй тапсырмасы беріледі. Оған эссе жазамыздар. Жалпы біздің заманымыз өткен заманның баласы, келер заманның атасы деп Байтұрсынов атамыз айтып кеткен екен. Олай болса біздер болашағымызды өзіміз құруымыз керек. Болашақты жақсы құру, оның сәулетті болуы, болашағымыздың жарқын болуы біздің қолымызда. Жақсы? Сау болыңыздар.